Елде ең төменгі күнкөріс деңгейінің көтерілуі нарықтың бағасымен салыстырғанда тым баяу жүріп жатыр. Бұны кәсіподақтар ұйымының өкілдері айтып отыр. Олар тұтыну қоржынына қатысты өздерінің есеп қисабын түзіп, әрі оны ұлғайту керектігін дәлелдейтін дәйектер келтіріп, дайын жобаны үкіметке ұсынбақ. Жадыңызға салайық, минималды күнкөріс көздеп біздерде 14752 теңге бекітілген. Дәл осы сомаға сай әлеуметтік жәрдемақы сосын ең төменгі жалақы белгіленеді. Қазіргі тұтыну қоржынының аздығынан жұрт ақшасының көп бөлігін азық-түлік сатып алуға арнайды. Ал өмірлік маңызы бар тауар мен қызмет түріне қалған 40% жұмсайды. Кәсіподақтағылар тұтыну қоржынына қажетті деген кей тауар мен азық-түліктің көрсетілген құны нарық бағасына сай еместігін айтады. Әрі төменгі күнкөрістен кейін екі есеге арттыру керек дейді. Сондай-ақ кейбір коммуналдық қызмет түрлері тізімге мүлдем түспегені де ойлантады. Дамыған мемлекеттерде ішіп жемге жұмсалатын шығын бар жоғы қаржының 1/3-ін құраса, киім кешек қызмет түрін тұтынуға қалған 70% кетеді. 14900 теңге, енді бүгін өз экономиканың жағдайына байланысты жасалып отырған шаруа ғой, бірақ біз ойлаймыз, бұл өте төменгі деңгей, 14000 теңгеге өмір сүру бүгінгі бағаға, басқа жағдайларға байланысты өте қиын. Біз қазір халықаралық еңбек ұйымы мен әлемдік банкпен бірлесе отырып күнкөріс деңгейінің ең төменгі дәрежесін анықтау үстіндеміз. Дәл қазір бұл жұмыс жартылай аяқталды да бүгінгі тұтыну қоржыны деңгейі қалыпты деуге болады. Бюджеттің мүмкіндігін ескеріп жасалған амал бұл.